Сөздерді тыңдап қайтала. Келесі батырмасымен қалған сөздерді тыңда. Жемістер: алма, алмұрт, өрік. Жеміс ағаштары: алма ағашы, алмұрт ағашы, өрік ағашы. Жидектер: жүзім, қарақат, таңқурай. Көкөністер: картоп, қияр, қызанақ, орамжапырақ, сәбіз. Сөзді сәйкес суретке апарып мәнерлеп оқы. Сөздер кезекпен шығады. Алма, ақылдым, алмұрт, бәрекелді, жарайсың. Өрік, ақылдым. Шие, бәрекелді, жарайсың. Жүзім, ақылдым. Таңқурай, ақылдым. Картоп, бәрекелді, жарайсың. Ақылдым. Қызанақ, бәрекелді, жарайсың. Орамжапырақ, ақылдым. Сәбіз, бәрекелді, жарайсың. Кел, сөйлесейік. Мынау не? Мыналар нелер? Мынау не? Мынау не? Мынау не? Мынау не? Мынау не? Мынау не? Мәтінді мұқият тыңда. Мынау біздің бау-бақшамыз. Баққа 6 жеміс ағашын отырғыздық. Олар: 2 алма, 2 өрік, 2 шие ағаштары. Бұтада жидектер өсіп тұр. Бақшада 5 қатарға картоп, 2 қатарға сәбіз және 4 қатарға орамжапырақ егілді. Бұлар көкөністерге жатады. Мәтінді оқы. Оқылуын ұмытып қалсаң, тыңдағың келген сөйлемнің қасындағы батырманы бас. Мынау біздің бау-бақшамыз. Баққа 6 жеміс ағашын отырғыздық. Олар: 2 алма, 2 өрік, 2 шие ағаштары. Бұтада жидектер өсіп тұр. Бақшада 5 қатарға картоп, 2 қатарға сәбіз және 4 қатарға орамжапырақ егілді. Бұлар көкөністерге жатады. Суреттердің орнына керекті сөзді жаз. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Баққа не отырғыздық? Баққа жеміс ағашын отырғыздық. Жидек қайда өседі? Жидек бұтада өседі.
бақшаға не егілді? Бақшаға картоп, сәбіз, орамжапырақ егілді. 4 қатарға не егілді? 4 қатарға орамжапырақ егілді. Көкөністерге не жатады? Көкөністерге картоп, қияр, қызанақ жатады. Тыңда, сұрақтарға жауап бер. Бір жылда 12 ай бар. Жыл 4 мезгілге бөлінеді. Әр мезгіл 3 айдан тұрады. Бір айда 4 апта бар. Бір аптада 7 күн бар. Бір жылда неше ай бар? Жыл қанша мезгілге бөлінеді? Бір мезгілде неше ай бар? Бір айда неше апта бар? Бір аптада неше күн бар? Мәнерлеп оқы, есіңде сақта. Кім күлімдейді? Ұстаз не дейді? Ұстаздың жаны қандай? Ұстаз нені ұғындырады? Ұстаз не істейді?